Оңтүстік Қазақстан облысының 80 жылдығы қарсаңында Отырар ауданында ауқымды жоба қолға алынды. Руханият саласына терең мән берген ұлылардың отанында Отырар даңқы тарихи танымдық кешенінің үш кезеңі іске қосылды. Бұл жоба бойынша Отырардан шыққан 30-ға жуық ғұламаның есімі анықталып, оларға ескерткіш орнатылды. Осылайша өңірде кейінгі ұрпаққа өнеге боларлық ауқымды істер атқарылды. Түркі дүниесіндегі өзіндік орны бар Фараб қаласы ғылым мен білімнің ордасы болғандығын әлем тарихшылары мойындайды. Әлемдегі екінші үлкен кітапхана осында болған. Әбу Насыр әл-Фараби Аристотельден кейінгі екінші ұстаз. Алайда Отырарда Әбу Насырға дейін де, одан кейін де қанша ғұламалар болғандығын көбіміз біле бермейміз. Бұрын біз тек қана Әбу Насыр әл-Фарабиді ғана білуші едік. Қазір мына ғалымдар зерттеп, одан басқа 29 әл-Фараби бар екенін білді. Біз осы әл-Фарабилардың жолын қуамыз деп сенеміз. Әл-Фарабилерді зерттеп анықтау ел ғалымдарына жүктелген жауапты міндет. Олардың еңбектерін тауып, ғылыми тұрғыда дәлелдеу келешек ұрпаққа аманат. 29 Фарабидің атын ұлықтап басына ескерткіш қоюымыз бұл аудан үшін, өңір үшін, республика үшін үлкен мәдени рухани оқиға деп білемін. Мұнан өзге осы одан шыққан 22 социалистік еңбек еріне ескерткіштер орнатылды. Туған жерден түлеп ұшқан өзге де тұлғалар ұмыт қалған жоқ. Жастар саябағында махаббат символы атанған Шәміл мен Дүрияға арнап Шәмілдір композициясы ашылды. Қаражат көп кеткен жоқ. Бұл енді бұндай қаражат дегенде жобалық сметалық құжат жасайтын болсақ, кейде 120 миллион теңгенің көлемі. Бізге бар жоғы 10-15 миллион көлемінде ғана біз бюджеттен ақша шығардық. Кәсіпкерлердің бетбұрыс жасай білу, соларды түсіндіре білу, сол айта білу, соның арқасы деп санаймын. Бүгінгі шарадан байқағанымыз, шындап кіріссе бітпейтін іс, орындалмайтын арман жоқ. Келешек ұрпаққа рухани асық беретін осындай жұмыстардың қоғамға берер пайдасы да мол болмақ. Ал игі шарадан соңында ұлылардың мұрасы да, мұраты да жастарға аманат тақырыбында алқалы жиын өтті. Нұрмахан Кенжехан, Нұрлан Нұрбеков, Қазақстан ұлттық телеарнасы, оңтүстік Қазақстан облысынан.